Мынау мешітті білетін адам, Мака. Бер жақтан тұрса. Свет сразу тапты ғой ананы. Аяп тұрғаншы. Мынаны енді елге жария қылса жақсы ғой, тауып алған күнде де. Ампай-жымпай қыла салмаса. Мына тәте ауыл келмес ау мына. Ау? Ауыл келмес. Ауылдың адамы болмаса қалай біледі оны нені? Алдына мешітке келіп кіріп кетіп жүрген шығар, білмеймін ғой. Қараша қиратып атсын. Құдайдан қорықпайтын біреу. Жерінде не қиналып кеттім, ана жерге жатқызып ашса, оңайға ашылады. Мешіттің өзінің светі бар, несі бар. Сондағы салғаны сол бір 20-30 мың шығар енді. Әрі 40-50 мың ғой. Темір үзетін жігіт қой. Осы кезде біреу кіріп келсе ар жақтан не тек? Ой, бір сауап болар еді. Постоянно алды. Бұл уақытта мен асаға кеттім ғой. Жының келеді ғой мынаны көріп. Асықпай келемін. Жоқ, 9-ларда болса мынаны ешкім көрмеуі мүмкін емес қой, Мака. Қаладан. Соқыр тұман болып тұр. Қашан бері қарайды? Жаңа қарады ғой. Аны қарап қойды, енді қарамайды, енді қазір сыпырады енді болды. Соңында маска киеді. Ең соңында шығып барады, масканың біреуін киіп алады. Басында кимей, ә? Бұл камераның барын білмей ме сонда? Соңғы жаңа көріп отыр ғой. Жоқ, білмейтін болған ғой, значит. Бұл жерде камераны біз кейін қойдық қой. Бұл білмейді онда. Бұдан бұрын түскен адам ғой мынау, Мака. Алдында бір кетіп еді ғой, таналды еді. Түстен ақшалар, қағаздар содан. Әжептәуір ақша алады. Жоқ, қағаз екен. Жоқ, анау әжептәуір түседі. Тәте өлгенде 10 мың екеу бар еді, оның ішінде айттым ғой. Зекет күні маған біреу салып беріп жүрген, салса ше соны ше. Ана ақша. Қанша түсіп отыр. Жан садақасы, бала садақасы деп тастайды ғой. Иә. Даладасы түспей қалған дейсіңдер ма? Жоқ, түскен, көшеге шығып кетіп қалған. Машина жоқ қой, жаяу ғой. Ақылдың үйіне қарай кеткен. Участковый Рамазан шақырайық деп білдік ана. Ауылдан шыққан бала ғой мынау, кім болса да, иә? Ауыл кім емес, Түрбетен. Сеңгірбай ма? Ал келіп жүрген мәккі бәле алдынан түсіп ұшырым күн. Бұл біледі ғой, бұяққа ешкім келмейді қазір. Негізі түнде құлыптау керек қой. Жоқ, азанда болған ғой. Азанда кім ашып кетті? Ашық тұр ғой, мешіт ашық тұр ғой. Мешіт ашық тұр. Анамасы түлі қояды. Қараған өтіп кетті десейші. Құдай берді деп тұр ғой. Есі дұрыс емес біреу шығар мынау. Аяқ есі дұрыс емес. Киім аяқ киім бар, нормально. Қалай қимылдап жатыр ана? Әбден ұрып әлі ғой, жылдам. Әккі ғой. Не болды екен бұл? Бір жылдық бюджетімізді әкетіп қалды ғой.